бөлісіп отырды. Ұлттық арнаның тұрақты көрермендері бізбен бірге болған шығар дейміз. Димаш десе, ішкен асын жерге қоятын фанаттар таңнан бастап сахна сыртын торып жүрді. Ал концерт біткеннен кейін Димаш тіпті фанаттармен арнайы кездесу өткізді. Жалпы концерт қалай өтті? Тыңдарманмен өткен кездесу қалай өтті екен, фанаттармен жолыққан болатын. Біздің әріптесіміз даярлаған арнайы бейнематериал бар. Бірге көрейік. Ағайын, Димаштың концертіне жиналған көпшіліктің қарасы қалың. Енді өзіңіз көргендей, бұл кеш бұрынғыдан өзгерек. Енді Димаштың талантына, дауысына тамсанбайтын жан жоқ шығар сірә. Енді күллі алаш болса, біздің Димашқа көз тігіп отыр. Концерт енді өте керемет, мынау атмосфераны жеткізу сіздерге мүмкін емес. Концертті тамашалауға келген көрерменнен сұрайықшы. Әлемдік деңгейдегі шоуды тамашалауға 35 мыңнан астам көрермен жиналды. 68 елден келген 7 мыңға жуық жанкүйер ән кешіне куә болды. Олардың Димашқа деген ықыласы ерекше. Менің көз жасымды көріп тұрсыз ба? Өте бақыттымын. Сезімімді сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Концертке келгеніме шексіз қуаныштымын. Сонау Америкадан келдім. Димаштай ұлы бар, сіздер бақыттысыздар. Рахмет Алматы, рахмет Димаш. Менің атым Габриэль. Флорида штатының Майами қаласынан келдім. Димаш миллиондардың жүрегін жаулаған нағыз дарын иесі. Бүгінгі алған эмоциям ұзақ уақыт жүрегімде сақталар анық. Димаштың әндері арқылы музыкаға деген махаббатым оянды. Димаш арқылы қазақ елін танығаныма шексіз қуаныштымын. Міне, махаббат бер маған сүйікті әнім орындалып жатыр. Айта кетейік, әншінің Алматыдағы алғашқы кешін ұйымдастыруға 200-ден астам кәсіби маман, 400-ге жуық ерікті жұмылдырылған. Концертте Димаш Құдайбергенов 31 ән шырқады. Оның бесеуі жаңа альбомға енген таңдаулы туындылар. Шоу барысында кеш иесі қазақтың қара домбырасымен күмбірлете күй төкті. Димашпен бірге Құрманғазы атындағы халық аспаптар оркестрі мен салтанат мемлекеттік би ансамбльдері де өнер көрсетті. Концерт қалай өтті жалпы? Керемет, жоқ. Қандай сезімдесіздер? Ой, толқып тұрмыз. Енді жылап талдық, күліп талдық, қуанып талдық. Енді бүгін керемет сыйлық жасады Димаш бізге. Көптен күткен, аңсаған. Анда барады, мында барады, жер шарын аралайды. Бірінші рет таймсингерден кейін Астанада болғанда бара алмадық. Содан бері күтіп келе жатырмыз. Ғаламат шоудың басты ақпараттық серіктесі Қазақстан телерадио корпорациясы. Ұлттық арнаның шығармашылық ұжымы концерт уақытында тікелей эфирге қосылып, көрерменге алаңдағы атмосфераны үздіксіз жеткізіп тұрды. Ал апалар, бүгінгі концерт қалай өтті? Күшті, күшті. Керемет өтпеді, керемет. Әлемге, әлемге сөз жетпейді. Бәріміздің, балдарымыздың, патриотымыз, сезімі жоғары болсын, Димаш сияқты. Әр қазақ осындай болсын. Димаш алтын бала екен. Қазақтың емес, бек бары, түрткі, елдің бары баласы екен. Қандай сезіндесіз? Обал жоқ біраз. Арнайы Лондонға келдім осы концерт. Түркіменнен қонағымыз келді Димаштың концертіне. Құйтырқ әңгімелерге мән бірме, ең бастысы өзіміздің ақылдылығымызды, сана сезіміздің, өресіміздің, өреміздің бейге келіндігін
дәлелдеп, парасаттылығымызды, даналығымызды дәлелдеп жүрейік. Еліміз аман болсыншы, жұртымыз тыныш болсын. Ерекше форматтағы концерттің келесі күні Димаш жанкүйерлерімен кездесу кешін өткізді. Шоу бағдарламаға 23 мыңнан астам көрермен қатысты. Алматының төрінде, Алатаудың бөктерінде қайталанбас ерекше дауысымен күллі әлемді тәнті еткен қазақтың маңдайына біткен Димаш Құдайбергенов бүгін жанкүйерлерімен жүздесуде. Енді өздеріңіз көргендей, өте тамаша өтуде, атмосфераны жеткізу мүмкін емес. Тағы бір айта кететін жайт, Димаш Құдайбергенов кештің соңында «Бір аспанның хикаясы» атты авторлық туындысының тұсауын кеспек. Және де Димаштың жақын достары, бірге араласатын достары осы мерекелік кеште арнайы ән орындамақ. Менен Швейцарияда турамын. Кеше концертте болдым. Димашты көргенде сондай қуандым. Осы кештен кейін күш қуатымның артқанын сездім. Оның әндерін тыңдаған сайын керемет әсерге бөленем. Біз кеше концертте болдық. Финляндиядан 10 шақты адам келді. Бәрі өте риза. Қазақстанның жеріне құрмет көрсеткеніне. Көбісі қазақша сөйлегісі келіп, үйренгісі келіп жүр. Өте тамаша риза болып отырмыз. Соны көріп, мен қуанып, төбім көкке жеткендей болып отырмын. Иә, ардақты ағайын, бұл кеш өзге кешке қарағанда өте ерекше өтуде. Енді кеше Димаш Құдайбергенов орталық стадионда өзінің концертін дүркіретіп өткізген болатын. Мінекей бүгін Димаш Құдайбергенов өзінің жанкүйерлері тыңдармандарымен ерекше форматта сұрақ алмасу болып жатыр. Көрермен көкейінде жүрген сұрақтарын қоя алады дәл қазір. Міне, өздеріңіз көргендей өте тамаша ашық алаңда осылай өтіп жатыр. I am young enough and I should do my time for him.